Ауқымды шара Қостанай қаласында да аталып өтті. Астана уақытымен сағат дәл 11-де көпшіліктің игерушілер алаңына жиналды. Салтанатты жиында ең алдымен Қазақстан халқы ассамблеясы жылының жалауы көтерілді. Бірлік пен ынтымақ жылының жалауын атақты курс доғасында өткен шайқасқа қатысқан майдангер Михаил Подельников көтерді. Көпшілік өңір жастары ұйымдастырған жастар қоғамдық келісімді қолдайды атты флешмобты да ерекше ықыласпен тамашалады. Жалпы облыстағы ұлтаралық татулықтың нығая түсуінде аймақ жастарының үлесі қомақты. Мерекелік шара Ілияс Омаров атындағы облыстық драма театрында жалғасты. Елімізде 130 ұлттан астам ұлт бар. Осыған байланысты барлығы да ұлт бірлікте өмір сүруде. Осының бәрі еліміздің, елбасымыздың салиқалы саясат арқасында. Қазақ елі ортақ, жері ортақ болғаннан кейін, оның бірлігі де ортақ болып отыр. Еліміздің мәртебесі асқақтай берсін, халық ассамблеясының жұмысын жасай берсін.